Аспан түрді түндігін, жерге сәуле жайылды. Неткен ашық бүгін күн, қайырлы күн, оқушылар. Сәлеметсіздер ме оқушылар? Қазақ тіл сабағына қош келіпсіздер. Бүгінгі сабақтың тақырыбы өлең құрастырып, каллиграмма жасаймын. Қанекей балалар, қазір біз суретпен жұмыс жасайық. Барлығымыз берілген суретке назар аударайық. Яғни бұл суретте ата мен баланың арасындағы диалогқа мән берейік. Қазір мен оқимын, сіздер мұқият тыңдаңыздар. Бейбіт бақша ішінің балшығын бей-берекет шашып, қопарып, ойнап жүреді. Өтіп бара жатқан бір қария. Ей, балам, жерді мұнша неге қорлайсың? Қайта қадірлеп, күтпеймісің? Ол сені асыраушы анаң ғой, деді. Балшықты анаң дегенне аң-таң болған бейбіт. Менің анам ете, аты Зейнеп, деді. Бейбіт үйге келді. Анасы баласының үсті басын көріп киеді. Тамағын ішіп, көңілі жайланған соң, бейбіттің есіне қарияның айтқаны түсті. Апа, деді ол, мана бір шал, маған жерді босқа қопарма. Ол да сенің анаң, деді. Ол не деген? Сен не дедің? Деп сұрады Зейнеп. Менің анам үйде, дедім. Баламай, неге осыншыма кір балшық болып келгеніңді енді білдім. Ол кісі саған дұрыс айтқан. Жер бәріміздің анамыз. Онсыз тіршілік жоқ. Қайыржан Сәрсекеевтің мәтін екен балалар. Біз осы мәтінмен жұмыстар жүргіземіз. Мәтінге ат қоямыз. Неліктен жер біздің анамыз деп ойлайсың? Өз пікіріңді айта ғой. Тамаша балалар, жарайсыздар. Яғни мәтінге ат қоямыз. Балалар, қазір бізде қазақ тілі сабағы болғандықтан, қазақ тілі сабағында сауатты, әдемі, көркем жазамыз. Қазір біз Қ әрпін, бас әрпін және кіші әрпін әдемілеп жолмен жазып шығамыз. Және де төменгі жерге қазақ жері деген әдемі сөз тіркесін көркем етіп жазамыз. Жарайсыздар, балалар, келесі тапсырмаға көшейік. Мақалды оқып, көшіріп жазамыз. Диқаншы жерін мақтайды, балықшы көлін мақтайды. Ал осы мақалға мән беріп қарайық. Диқаншы не істейді? Диқаншы мақтайды. Несін мақтайды? Жерін мақтайды. Балықшы не істейді? Балықшы мақтайды. Несін мақтайды? Көлін мақтайды. Сөйлемдегі сөздер балалар бір-бірімен байланыста болады. Олардың байланысын сұрақ қойып білеміз. Мен осы тапсырмамен тағы бір сөйлем құрайын. Далада жаңбыр жауды. Далада не жауды? Жаңбыр жауды. Жаңбыр не істеді? Жаңбыр жауды. Міне балалар, сөйлемдегі сөздердің байланысын біз сұрақ қою арқылы білеміз. Жарайсыздар балалар, кәнеки, тыңдайықшы.
дауыс естіледі. Әрине, жаңбырдың дауысы естіледі. Жаңбырдың дауысы қандай дыбыс? Тарс-тарс, тырс-тырс, тарс-тарс, тырс-тырс еткен жаңбырдың көлшік болған дыбысы қандай тамаша, ә? Қазір мен сіздерге осы өлең оқимын, соған каллиграмма құрастырамыз. Тырс-тырс, жаңбыр көп жауады, тамады. Тырс-тырс, қағады. Тырс-тырс, ауаны көп жауады. Кәнекей, орны қалып қойған сөздерге өз беттерімен өлең құрастырып дағдыланамыз. Келесі каллиграмманы сіздерге ұсынбақпын. Басталды, жасалды, келеді, береді. Осы каллиграммаға мынадай сөздер сәйкес келеді. Басталды, яғни сабақ басталды, жасалды, тапсырма жасалды, келеді, апайым келеді, білімін береді. Тамаша балалар, осындай жұмыстарды дұрыс, нақты орындаусыздар. Жарайсыздар балалар. Әрі қарай жұмыс үйге тапсырма, өздерің ұнаған өлең ұйқастарынан каллиграмма құрастырып келу. Бүгінгі сабаққа өте тамаша қатыстыңыздар. Сау болыңыздар. Осымен сабағымыз аяқталды.